қайнатылған жұмыртқа қуырылғанға қарағанда несімен пайдалы жұмыртқа қоректік заттардың қазынасы болып табылады әсіресе сарысымен бірге жегенде ал қуырылғаннан гөрі қайнатылған жұмыртқаның пайдалы екенін білесіз бе мұндай жұмыртқалар тек диетаға ғана емес ақуыз а ди, е және к сияқты дәрумендерге бай жұмыртқаның көзге пайдасы жұмыртқа лютеиннің көп мөлшерін қамтиды бұл зат көздің айқын әрі өткір көруіне жауапты көзге пайдалы демекші құрметті көрермендер сіздерге отандық өнім сұйық сүрмені ұсынамыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның заманынан бері қолданылып келе жатқан сүрме енді сұйық түрінде шығуда сүрменің пайдасы жайлы сүрме көздің жанарын қайратты етеді сонымен бірге кірпікті ұзын етеді деп айтылған көз аурулары бүгінде жиі кездесетін сырқаттың бірі оның ішінде алыстан көрмеушілік жақыннан көрмеушілік тіпті іштен туа бітті аурулар белең алып отыр ал көз ауруларының пайда болуына механикалық яғни әр түрлі жарақаттар алу физикалық химиялық факторлар әсер ететіні белгілі отандық өнімге тапсырыс беру үшін экранда көрсетілген нөмірлерге хабарлассаңыз жеткілікті сондай ақ қайнатылған жұмыртқалар холиннің бай көзі болып табылады холин күшті антиоксидант онсыз жүйке жүйесі бауыр және ми жасушалары толық жұмыс алмайды дене оны метаниннен өздігінен синтездейді лецитинмен бірге холин гормондардың синтезін май мен холестерин алмасуын қамтамасыз етеді сонымен қатар днк синтезіне және ген экспрессиясын реттеуге көмектеседі ол ацетилхолин өндірісіне қатысады көңіл күйге есте сақтауға бұл еттерді басқаруға және жүйке жүйесінің басқа да функцияларына жауап беретін зат холин сонымен қатар зиянды холестеринді ағызадан шығаруға ақпал етеді өйткені ол бауырдағы холестеринді адырататын зат шығаруға көмектеседі диетада холинді жеткеліксі тұтыну осы органда жиналуына келеді. бұл бауырға қатты әсер етеді ақш шаруашылық департаментінің мәліметі бойынша бір қайнатылған жұмыртқаның құрамында 147 миллиграмм холин бар бұл сиыр бауырынан кейінгі қоректік заттардың екінші бай көзі ақш ұлттық денсаулық сақтау институты орташа ересек адамға күн сайын шамамен 402 миллиграмм холин қажет ал әйелдерге шамамен 278 мг қажет дейді күніне төрт жаңғақ жегеннен ағзада болатын өзгерістерді білесіз бе миндаль жаңғағын күн сайын жеу денсаулыққа пайдалы күніне төрт миндаль жегеннен ағзада болатын өзгерістер туралы біле жүріңіз холестерин деңгейін төмендетеді миндаль холестеринді төмендететін ең тиімді бес өнімнің бірі егер холестерин деңгейі шамадан тыс көп болса онда күніне 20-30 миндаль жаңғағын жегеніңіз дұрыс болады аяқтарыңыз ауырып шашыңызға ерте ақ түссе көзіңіздің астында ақ тақтар пайда болса онда сізде холестерин деңгейі жоғары деген сөз миндаль шаштың сау әдемі әрі тез өсуіне көмектесетін минералдар мен дәрумендерге бай магний мен цинк шаштың өсуін қамтамасыз етсе такаферол нығайтады ал б тобының дәрумендері шашыңызды нәрлендіріп мықтылық сыйлайды жүрек ауруларының да алдын алады жаңғақ құрамындағы антиоксиданттар майлы қышқылдар магний мен мыс жүрек пен қан тамырлар жүйесінің жұмысын жақсартады жүректің ишемиялық ауруының алдын алу үшін миндалды қабығымен жеген анағұрлым пайдалы бетіңізге әжім түсуін баяулатады миндаль құрамындағы марганец терінің тонусына жауап беретін коллаген ақуыздың бөлінуіне көмектеседі сондай ақ е дәруменін де кәрілікпен күресуге көмектеседі сау микрофлора миндальдың қабығында ішектерде пайдалы бактериялардың көбеюіне қажет пребиотиктер бар дисбактериоз кезінде оның белгілері ауыздан жағымсыз иіс шығуы іштің кебуі ас қорытудың осы жағдайларда күн сайын 30-35 миндаль жаңғағын жеуіңіз керек арықтауға көмектесетін бірден бір өнім миндаль жетін адамның тәттіге оннан жасалған өнімдерге зауқы соқпайды екен бұған қоса жаңға құрамдағы дәрумендер заттектердің алмасуын қалпына келтіреді тиісінше бұл адамның артық салмақтан арылуына сеп болады Майдың жұмысын жақсартады миндаль құрамындағы майлы қышқылдар есте сақтау қабілетін жақсартады бұған қоса жаңғақтар мейдің қартаюын да тежейді